Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін өте ерекше, дәмді асқабақтар ізде самса дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Ең алдымен салмасын дайындап алатын боламыз. Менде осылай тартылған ет, көбек етіп туралған асқабақ және пияз, қалауыңызша кішкене ғана құйрық май қоссаңыз да болады. Осылай қасығымызды толтырмай тұзымызды, қара бұрышымызды дәміне қарай осылай салып, барлығын жақсылап араластырып дайындап аламыз. Осылай біздің салмамыз дайын, және менде алдын ала дайындалған осындай қатпарлы қамыр, яғни слоеный тесто. Осылай барлығын домалақ етіп жайып, ас қасықты толтырып, салмасын салатын боламыз. Айналдыру арқылы домалақ пішінге келтіріп, түйіп жан-жағын осылай домалақ қылып бекітіп, осылай дайындап, енді бізге ұзын жіп қажет, қалыңдау. Осылай жан-жағын осылай орау арқылы түйіп шығатын боламыз. Осылай түйіп, барлығын дайындап алатын боламыз. Керек емес жерін осылай қайшымен немесе пышақпен кесіп алып тастасаңыздар болады. Барлығын дәл осылай түйіп шығамыз. Енді пергаментный бумаганың үстіне барлығын орналастырып, жұмыртқаның сарысына кішкене сүт қосып, бетіне жағып, 200 градусқа 25-30 минутқа пісіріп алатын боламыз. Өте дәмді әрі ерекше болып шығады. Достар, видео ұнаса лайк басып, парақшама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Сіз де дәл осылай дайындап көріңіз, ас болсын.